Міне, яңғыр да яңғыр. Бала шақта біздің ауылда жаңғыр деген қазақ кіші бар. Мен бала шақта, енді мен айтам, бұл жаңғыр да жаңғыр емес. Алар яқын бұл тілесе жаңғыр болар деп. Ол соңынан енді қазір аңлай бастадым. Хатта ол меніңше ауылда шул құрлық бола бітанда. Біз Қазақстан шегінде яшайдырек, қияш пішіре, құры бітінерсе жаңғыр болмай. Бәлкі ол туған шақта жаңғыр болғанды, шынақ жаңғыр деп есім қошқанларын қатта. Әлі бірсе Қобдабай мәселен. Қобдабай де. Қабданы Қобда деп айтылар қазақлар. Ол мен су ташығанда яс күнді илек ел сайын шылай кейін айып кетті деп айтсам, ялғыш болмас, ел сайын десе де бола. А Қобда мәселен ол йыллар бойынша алай енді тәртіп сақлап не кең ағылып кетмедіре. Әмма енді міне мен көрдім, міне былтыр деген махабда хатта шығып те сулары де ағып те кеңайып кеткен, сондай болған, сондай ташығанда хатта сөйлегенләре иде ауылдашылар. Шундай бәлки мезгіл болғандыр, шулай яз күні дүнияға келгендір, Қобда ташығандыр, шуңа күрә Қобдабай деп атағанлардыр хатта. Міне бала шақта ойна бердік қазақ баласы білен, есімі Базарбай. Меніңше ол базар күні дүнияға келген, шуңа күрә атанасы Базарбай деп атап қойғанлар. Тағы нендейлер әнді хатта көп есімлер, алар хәр қайсы айырым, хәр қайсы есімні хатта айырым сөйлерге бола. Нендей вақиға бағышланған, нәрсе болған. Мәселен, жол шығыл, юлға шыққан туғаны бәлкі жол шығыл деген фамилиялар кеткен мәселен. Шулай болғандыр, шынки тағы нәрсе енді түрлі-түрлі. Енді бізде шул Есен Темиров деген фамилиялар хатта, әлі нәрсе шул бабаларын есімінен кеткенлер енді шул хатта. Бек қызықсындыра шул. Ә бізде андай ойламайлар әлі. Анда-санда тек мен әлі бала шақта кибетке кірсем, анда Әнуар абай, ал негәдір кибетші аны маржа январь деп мазақлап сөйлеген, міне де суық те январь қазір, неге сен шулай нәрсе деп мазақлап, анда кибетші шулай не. Мен аны бала шақта хар қайсын аңламайсың, шын көңілден қабыл етесің, әмі соңыдан енді уақыт озғаш аңлай башлайсың, түшіне башлайсың, ә міне бұл шаяртқан болған, бұл нәрсе болған екен деп. Шундай не ілік ол бит, мәселен біздің халықларда тұрмаған не шул ғадәт болмаған ол. Міне нешіктір табиғаттағы көріністерге қарамастан есімдер қошу жоқ, ол бәрібір табиғат білен үлімтеде болғандар. Табиғаттағы мәселен бір вақиға болса, шуңа күрә дүния келсе алар бұл шатланғанлар. Нештір екі вақиғаны дүнияға баласы келген, хәм табиғатта бір вақиға болған, шуларыны екауында бірләштіріп, бұл Аллах тағаләнің тарафынан бір яқшы көрініш, шондай нәрсе деп алар хатта шулай бәлкі неткенлер ойлағанлар, шуңа күрә тырышқанлар шул бәйләнішті. Әлі есіміңіздедір бәлкі, бар бетінде Пушкинда капитанский дочка неше яшта туғанны сөйлеп кеттілер. Фәлән фәләннің сыйры бір нәрсе болды, фәлән фәлән дүния қалдырды, фәлән фәләннәр шул шақта бұл дүнияға келді деп шулай еске түсірәләр алар. А былай календар деп анда қарап та тұрмағанлар хатта, есләрі де кетмеген. Ә міне шул вақиғаларыны мәселен ол нешіктір улақта отрывной тіге орысша айтмышлық қағаз календарда болмаған стенада, ә міне шулай тіге
гайледә бер ни булса вакыйга шуны менә истә тотырга кайчан булган. Мәсәлән, ул кешеләр аны сорый да, исемең ничек? Кубдабай ди. А, ул үскән чакта бу фәлән елны туган икән ди, чөнки ул вакытта Кубда киңәйеп су артык агып шулай ие чыгып киткәннәр, нитеп киңәйеп киткәннәр иде. Шуңа күрә бәлки шул елныкы дип уйлыйлар аны. Менә шундый исемләребез безнең. Ул да менә тикшерә башласа, кеше кызыксынып яза башласа, ул да бик бай материал дисә була, чөнки безнең халыкларыбыз менә электән ул шул табигат белән берлектә яшәгәннәр, табигатның язмышларын аерым күрмәгәннәр үзләренең, чөнки табигат ул яңгырлы җәй булсамы, мәсәлән, карлы булсамы, мәсәлән, алар шатланганнар, бу да шуңа яңгыр дип, яңгыр дип шатланган. Ул менә мин мәсәлән Гагаузияда булдым, хатта анда минемчә андый күренеш юктыр, бәлки күзгә дә ташланмый, чөнки әйтәсем килә, мин анда беренче ел барган идемме, анда бер сабый, ул кан тамырлары бәлки аның шундый мыкты булмагандыр, шуңа күрә ул баш авырта дип, нәрсә дип, шуңа күрә апалар алып килде аны нигә докторга, нигә шифаханәгәме, хастаханә булды минемчә анда. Ие, шунда ул анарга укол ясаган булды, ә кич белән бик яман ишты. Мин гомеремдә күрмәгән идем. 2 сәгать дәверендә яңгыр ишты, яуды. Ул бәлки теге табигатта нидә һава торышында, мәсәлән, басым, һава басымымы, нәрсә дип әйтәләр, атмосфера басымы, ул икенче төрле булган, шулай аның кан тамырлары шундый бик көчле булмаган күрә, ул башы хатта авырткандыр ул малайның, шулай дип. Ә инде яңгыр ява башлагач тынычлангандыр, аңа шул ул авырттырып укол да куйдылар хатта. Ә шуны әйтәсе килә, ул Гагауз халкында, мәсәлән, андый гадәт юктыр инде. Яңгыр вакытында, мәсәлән, нинди еллы булса, аларда корылык, алар хатта әле 30 метр җир астыннан хатта шул су табалар, тагы бер нәрсә эшлиләр, шунда хатта алар менә шундый тырышлык аркасында уңышларга ирешәләр. Әмма мин аларны кызганычка каршы белмим, алар табигатка бәйләнешме юкмы, бер кайчан бәлки мөмкинлек булса, мин сораштырып сөйләрмен аны. Ә хәзергә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз. Менә яңгыр явам диде дә туктады. Ә менә быелгы җәй яртысы бик эссе көннәр булган иде. Ә соңыдан инде хәзер менә көненә ничә тапкыр яңгыр ява. Мондый сирәк булган, мин аны исемдә дә юк. Менә шулай көненә ничә тапкыр яңгыр, кояш дип мин хаттаны төшереп даже YouTube-ка куйган идем. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Исән сау йөрегез.